мерейлі отбасы ұлттық байқауының облыстық кезеңіне қатысқан отбасыларды өңір әкімі өз қолымен марапаттады. Комиссия мүшелері үздік отбасыларды таңдау кезінде олардың әрқайсысының жеткен жетістіктерін, отбасылық дәстүрлері мен ұлттық құндылықтарын талқылады. Соның нәтижесінде Нұрбаевтар әулеті бас жүлде иеленді. Байқауға қыздарының айтуымен қатысқан Мұғалжар ауданының тумасы бас жүлде аламыз деп ойламадық, дейді қатысушылар. Мерейлі отбасына қатысамыз дейді, сосын мен айтамын, ол не зат десем, мама, біздердің жаңағы жетістіктеріміз, сіздердің еңбектеріңізді жаңағы дәстүрлейтін сондай дәстүрлі мереке болып жатыр, сондай не жүріп жатыр дейді. Содан мен айтамын, білмеймін, өздерің біліңдер деп, сол оны қыз балам айтты. Не мына дарынды мектепте біз не болып істейді, жаңағы завуч болып істейді. Сол баланың ықпалыменен осылай қатысып келіп қалдық. Енді бұл балдардың жетістігі. Байқау барысында комиссия мүшелері жеті отбасын іріктеп алған жүлделі орындарға жеті отбасыға да ақшалай сыйлықтар табысталды. Бас жүлде иегеріне 500 мың теңге, бірінші орынға 400 мың теңге, ал екінші, үшінші орындарға 300 мың және 200 мың теңгеден 5 отбасы ақшалай марапатталды. Сонымен қатар іс-шараға мәслихат депутаттары, педагогтар, еңбек ардагерлері, лауазымды қызметкерлер де қатысты. Салтанатты іс-шара бағдарламасында театрландырылған қойылым, танымал әртістер мен шығармашылық ұйымдардың қойылымдары да болды. Назма Есболсынова, Влад Рогушов, Тәулік.